келесі спикеріміз Ойнур. Ойнур Ахметов, блогер, шмекер. Ғам башқа бек тонтларға екші. Бек көп проектлар арасында оны мұны біздің бүгінгі темаға тұры келе тұрған проекті бар. Бүгінгі темаға тұры келе тұрған проектлар оның жетерлік. Біз бүгін оны мына шушы Татпрофи турында сілерге шақырдық. Яғни татар тілінде білген білгішілерге іш табу үшін, яки сіздің өзіңізге татарша неде де болса ішігізіне ішілей тұрған заказ өтеушілер табыр үшін платформа болдырған кіші. Мына біз көпләріміз нендер фикір білен ереміз, шылай тірге керек, шылай іштірге керек, ойнарын ұшынды шабығадаты бар, ойлайда, анары ішілейді. Айнур, әйде, Озон сөзін қысқасы, сеңа береміз сөзіне. Ага, и сәлем, сіз мені іштетесіз ме? Я бек яқшы іштеміз, да. Ага, можна мені, пожалуйста, права аккаунта Айнур Ахметов, акт для демонстрации депоталган, есімге права, да, для демонстрации? Рауил Зинхар, ага. Айнурна икінші аккаунтына, мені бұл демонстрация құқыққан бір, ол шының арқылы экранын көрсетеші. Барысы қадушышыларға айрысат бар. Окей. Все, супер, шәр. Айдакс, да, мен тізгіне сөйлеп кетем. Нешік вообще бұл идея туды, біз, мен өзім Татарстанға көшкәш көрдім, мені көп кішілер, олар татар тілін біле, лекен олар татар тілінен кетелер, шынки, ну, ол мені кіші татар тілінде біле, татар тілі білен оқша ішілі олмай, шынки татарларда нешік, ненде гөлетлер бар, ненде татар тілі бойынша ішілерге керек болса, ол бұшқа. Біз шулай кішілерін табабыз, ненде білгішілеріні, хам онда оқша юк. Біз ойладық, ненде татар тілінің бір нік стимул татар тілін білу үшін, қолану үшін, ол шул татар тілі білен оқша алу. Хам біз бейті, біздің ненде ең татарларда зор проблема, біздің шул языковай среда, не шул языковай среда юк. Шынки біз ішке барабыз, іште татар тілі ішлер бек оз, Татарстанда ғана бар, екінші нендер жерлерде юк. Шуға біз ойладық нендер шунды сервис ішлерге, шунды біздің гипотез болған, енді бәлкен бар кішілер кімге татар тілі білгішлер керек, кім бар кішілер кім татар тілі білен оқша ішлі ішлерге тілі. Әміне бұл біздің экранда, біздің, білмеймін, сіз көресіз біт? Біздің сайтының бірінші версиясы, қазір біздің енді бек ұзақ екінші версия әзірлене, ол екінші рәк ішілі, мен оның тұрында да сөйлейм. Әлі міне сіз кіре аласыз, мұнда біздің 9 сұнды направление бар, қойда біздің 100-ден көбірек білгішілер құшылды біздің проектқа, түрлі білгішілер. Міне сіз мұнда көресіз, ненде направлениялар бар, қам қызық статистика, ненде заявкалар келе. Мәселен, бік популяр заявка ол няне, татар тілі няне. Шынки көп кішілер, олар кімгі балаларына татар тілі керек, олар шол нянеларына әзілер, хамне бұл бік зұр проблем келіп шықты, шынки біз шынды көп нянеларына таба алмайбыз, хам кіші, мәселен, нендедір районларда, нендедір Қазанда яшамаса, нендедір өлкелерде яшаса, онда татар тілі нянелар просто юк. Имне, получается, кішіге керек няне, ол татар тілі нянесін таба алмай, рус кішісі келеді, рус тілі хам, мне шулай бола, енді оның мүмкінлігі бар еді, татар тілі кішісі білен 4-5 сәгет ұздырыға ол, мне рус тілі кішісі білен ұздыра, чүнкі бізге шунды нендір институт нян нужен, мен келем енді, но мне шунды қызық статистика бар. Әлі ол біздің нешік шілі бұл сервис, сіз задачыны язасыз да, хам шул задачыға біздің білгіш табылса, біз сізге оның контактларын береміз, хам білгішке сіздің контактларын бересіз, сіз әлімтеге кіресіз, өзігіз сөйлешесіз. Біздің сервис не коммерчески, то есть сіз өзігіз шул договорын өтіздейсіз, нешік түр өзігіз сөйлешесіз, енді біз просто вот связующе звено. Бұл біздің партнерлар. Мені енді бұл ең төпе бір, сіз мінді езасы сезімігізіні, контактларығызіні, задачыны қам қойды оны үшілерге кере. Жібересіз қам ол задачы сайтының чатына әлеге қойды бүтін білгішілер, оларға задачы қызық болса, олар жауап берелер, де біз мінді сізге олардың контактларыны бере шәркіз. Біздің екінші версия үшілі бітірілгеш, ол әзірек екінші рәк үшілі
біз именно енді екінші версияны бик вот біздің үміт бар енді бикнің реклама береге, чүнкі ол как раз шли олашак нештік біз тілейбіз. Ол сіздің бары нендер тәжірибе, Юду-да ма, Яндекс.Услуги-да ма, екінші шынды башқа сервисларда білгішлердің тобырға, сіздің мінә кран ватылды, нәрседер ватылды, сіз оларын шақырасыз, ол шли. Біздің сайтта ол шылай шлейшек. Біздің шынды специалистлар каталогы болашек, хәм сіз шында кіріп, нендер специалистіні, оның контактларыны, оның сұңырақ отзывларда бола, нендер рейтинг, мінә шылай тоба оларсыз. Мінә біздің енді планлар шынды. Онан соң планларда шул сайтқа кіртерге курслар, бәлкі біз мінен оны ошық университетбен ішілер, біз білмейм. По именно самым востребованным профессиям, тегі программлау, дизайн, хам шуынды да мотивация тотар тілін ұлану үшін. Хазір сіз тегі түрлі YouTube каналлардан, утюклардан іштесіз программлау курслары, олар бік зур бәйәлі, олар бік күптіра, күп күштерді оқшық. Әміне біз тілі, біз шынды менторлар білен, қазір енді тотарлар арасында бік күп тотар тілі білген программистлар, дизайнерлар, шынды курслар да ойыштырырға. Хәм шулай тотар тілін, хәм яңы технологияларын ешіктір мені бірліштірірге. Мені Римма шулайдыр, мен тезген әміне сөйлеп кеттім, бәлкі сұраулар болса, жауап берермін. Рахмат, бик зур, бик тез сөйледің, жахат кіне. Сұрауларыңыз болса, әлбәтте беріңіз. Мен сізнің бұлырған кен сұрауларыңызға бұштығы өтіп қойым. Сайтының русша яғыда да торшасы да бар. Хам біз, мәселен, өзі біздің Skytat проекті бойынша бірінші тапқа мұржағат еттік. Білгішілер үзіліп, бик оператив рауышта әшілі дерге керек. Яғни біздің вакансия қалдыру білен бізге екінші күні өкінді бірнеше әне келді, кандидат келді. Сіздің, Рима, сіздің онда шынды білгішілер керек еді, популяр енді, СММ, еші өте. Әміне онда біздің бұғар заявқылар, олар кішіні біз топ алмадық. Нянелар тұрында енді сөйлейм, біріншіден. Нянелар институты керек, мүйімше экскурсоводлар институты керек, татарша. Яғни біздің әлі татар тілі білгішілер болса да, оларға нендер де болса, профессионал бәлкі татар, именнәк мен татар тіліне, татар менталитетіне, татар мәдениетіне бәйлі нендер оқыту керек. Яғни білім берушілерге татар тілінде мәғариф білен шұғылянушілерге іш жетерлік. Так, әгер де... Сұрау. Айда ойрат. Аха, Айнур, сіздің тұрында матбуға чаралары язды ма? Кора, бұл біз мұны әлі бік пиараламадық, шынки бұл біздің основная версия сайты түгіл. Бұл, то есть, первоначальный енді для MVP, то есть, тестовый вариант. Ну, біздің, слушай, біздің енді қазір пока ең төп затык, это технический вопрос, потому что, ну, как любой нендер платформа, она технически это долго реализовывается. Вот. Ну, біз оны ага. Сеңа сылтама берем, міне, сіңіларға өзім таратып шығам, кім қызықсына. Ярар. Ну, вот біз, надеюсь, выкатим до лета, и мен воспользуюсь твоим предложением. Яры. Сен контактларына алай-былай берермін журналистарға. Ярар, рахмет. Мен күлт башта отырған болса конференцияны, бік күпләрігіз қазір тезгіне. Мен күлт білімді, Рима, но мен күлт бұл арасында отырмын. Журналистарымыз, арабызда журналистарымыз да бар, мен ашқа күші әлі. Әйе. Журналистарға тарату жеңгіл үш. Рахмет. Шәп идея. Әйе, бік шәп идея, бік шәп проект. Айнурның қарбір сөзіне... Рахмат депутат, амин депутатдым. Чөнки бу күптән хыялланган әйбер иде. Журналистлар дигән менә инде Илья Шакуров бик кирәк әйбер журналыбызда язырга әзербез дип комментарий калдырды. Айнур, элемтегә керә аласыз. Нәрсә булды бу? Рим, у тебя все хорошо, анда? Это точно табиб кирәк тезгенә, Айнур. Ярый.
Сен давай заявка на колдер, қазір то барбыз. Окей, ошықшы. Дұрысын айтқанда, татар тілі білгішілер күтмеген қатты әлкілерді керек бола. Мен мәселен қатырлым, туғанларымның Мәскеуде татар тілі ремонтшылар іздеп берген, ремонт бригадысын. Яғни олар нәкмені татарларға түтерге тілілер. Мандай кішілер қозанда, хан башқа татар түпәкілерінде Мәскеуге қарағанда көбірек дейді болы. Бик, шәп, ней, фикер. Сұрауларыңыз болса, әйдәге, шынки біздің біргіне шығыш қалды. Хан біз енді 20 минуттан конференцияны түгерек лейбіз. Алан Шопа, сіз мұнда болсағыз, студентлар тұрындағы сұрауға жауап бере аласыз. Алан Шопа енді шықты. Сөп, мен кетем, Рима? Ярай, Айнур, рахмат бекту. Жибәресің ме мені? Әйе, жибәрем зіне. Бүгінге Азат. Ярай, рахмат. Бүтінің сізге рахмат, сау болыңыз. Рахмат бек зур, Айнур.